Ишек алдына машинаның терезін батқанлар еді кеш білен, камердан қарап таптылар кішіні. Гүзел Шарафиева Қозанның Киров районында Улицкий урамында яшай. Күптен түгіл ұғырылар ишек алдында тұрушы машина терезесін уатқан еді дей. Яры әлі көп қатлыйықта күзету камералары бар, хоқы қызушыларының үзіне тез түшкенлер. Ят кішіні иге кіртмес үшін де домофоннар камералы болсын еді дей Гүзел. Ишек ашырға, конечно, ама көрмейсің кімге ашасың кішікні. Домофонда видео болған болса, бекейді көрі, конечно. Фатир басу ұшырақлары нәк мене жей күз айларына тұру келеді хақуқ сақшылары, көплер ұзақ уақытқа елға кете, ә қораклар активлаша, алтын күміш әйбірлерінің оқша һәм ер жиһазларын ұрлап шығалы. Ұзақ отпускларға барған уақытта ішіклеріні миклеп қалдырға, терезелеріні елып қалдырға керек, и хер уақытта өзіні туғанларының хәбер береге керек. Пыш күнлеріне біздің квартирный кражылар халық асынан иде тұрауы. Квартирный кражылар бізді әсірі шәсетелер. Бұйыл Татарстанда ярты елда 79 фатирны басқанлар, ұзан ел шол вақыт ішінде 129 объектқа кіргеннер. Қазанда 24 ұшырақ тіркелген. Яршаллы, Ешлізден, Әлмет, Кукмара, Түбенкамада да қораклар теке атмай. У нас не раскрыто сейчас считается 27 краж квартир. Хазир фатирлар басуға қоғылышлы 27 ұшырақ бойынша әлі текшіру бара. Жының 12-сі инде түгәлләні алдында. Көп ұшырақта объектларға қыңғыр іште зур тәжірибесі болған ұғырылар өтіп кіре. Ишік оша тұрған жүйеланмалары бар. Біз күрші түбәклердегі қызметтәшлеріміз білен де аралашабыз. Олар айтуынша бір йұртыны басу үшін қораклар хәтті яшырын видеокамералар қойып, қожаларының қайту кету уақытын дистанцион рәуіште үйренген. Преступники даже использовали видеооборудование. Ішкі ішлер министрлігінде айтуларынша, ғадетте қораклар бірінші қаттағы фатирларыны басалар. Егер де терезелерге решеткелер қойылмаған екен, онда өтіп көру бірне түгіл дей тәртіп сақшылары. Мыннан тыш ұғырларының көзі міне шондай ташландық машиналарға да түше. Әлбетте аны еру үшін түгіл, ә металға тапшырып, ақша ішлеу үшін алып кетелер. Быйылның майында Қозанның Габишев урамында хәтта газель машинасын урлап киткәннәр. Вақтың исә ул запас часть өчен кирәк булган. Автосервис араша һәм урамдагы камералар ярдәмендә бик тиз эзләп тапканнар. Белгечләр әйтүенчә, шитил машиналарына кагылырга батырчылык итмиләр. Кораклар кайчакта эвакуаторда куллана диләр. Автоэвакуаторны вызывают, машина китәләр дә, сдают пункт приема металла. Вот шундый иномаркалар очень редко, чөнки қабыдырға да ауыр, сигнализация да бар, и хозяин машиналар енді аларын да салтылар. Қадірлірек. Узған елінің 6 айында республикада 104 транспорт шарасын ұрласалар, бұйыл 148-ге жеткен, шының яртысын ашықлай алған. Бірінші қорашқа балалар үшін де белгілі болған ғади ғана қағидалар, ләкин қайшақта самимилік білен аны ұлыларды ұнытып жібере. Машинаның ашқышын документларын салонда қалдыралар. Ісі күнлерде жиллесін деп аның терезінде япмайлар. Нәтижеде транспорт сұрасындан да жиллер есерге мүмкін. Полиция хезмәткәрләре әйтүенчә, 5-6 ел элек автомобиль урлау өчен башка шәһәрләрдән тәҗрибәле кораклар килә торган булган. Хәзер андыйлар юк. Күп очракта машинадан кулак кагуда хуҗаларның вайымсызлыгы сәбәпче дип тәртип сакчылары. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.